Павлодар облысы жолдарының қысқы уақытқа дайындығы қалай? Бұл туралы Павлодар облысы әкімдігінде өткен облыстық мәслихаттың кезекті 43-ші сессиясының 6-шы шақырылымында айтылды. Толығырақ келесі сюжетте. Биыл Павлодар облысының автожолдарының 106 аумағында жол жөндеу жұмыстары жүргізілді. 540 шақырым жолда орта және қайта жөндеу жұмыстары жүзеге асты. Жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы аясында 16,2 миллиард теңгеге жасалды. 20 мердігер ұйым жұмылдырылды. 104 аумақта жұмыстар аяқталды. Ұзындығы 543, яғни 99,16% шақырымда жолдың беткі қабаты бойынша қызметтер аяқталды. 14,7 миллиард теңге игерілді. Депутаттарды аудандық маңыздағы жолдардың қысқа әзірлігі қызықтырды. Жолдарда қауіпсіздікті сақтау үшін 30 ұйым жұмылдырылды. Оның 10-ы облыстық, 20-сы аудандық маңыздағы жолдарда. Қазір құм аралас тұзды қоспа, жанар жағармай, арнайы техника әзірленді. Ақтоғай Шалақсор аумағына алсақ, онда 3 жыл қатарынан жұмыс жасап жатқан компания бар. Техника, жүк тиегіш сатып алынды. Дайынбыз деп айтуға болады. Павлодар облысы жолдарының 80% жақсы деңгейде, 11% қанағаттанарлық, ал 9% қанағаттандырмайды. Бұл туралы Қазавтожол Павлодар облыстық филиалының өкілі Ерлан Серікбаев айтты. 2020 жылға республикалық маңызды жолдарға шамамен 11 миллиард теңге бөлінген. Қазіргі уақытта Павлодар Семей тас жолының қайта жөндеу жұмыстары, Кенжекөлдегі жол көлік айрығы, Ертіс арқылы өтетін көпірдегі жөндеу жұмыстары басталды. Самал Қалиқызы, Вероника Вишневская, Ертіс ақпарат.